Ирактың содырлардан азат етілген Анбар провинциясына соңғы екі тәулікте 60 мыңнан астам отбасы қайтып оралды. Негізі, өткен жылдың аяғында үкімет жасағы осы провинциядағы Эр-Рамади қаласын өз бақылауына қайтарған болатын. Ал биыл сәуірде өңірдегі Хит қаласы ланкестерден босатылды. Ел әскері енді Мосулда азат ету операциясына дайындалып жатыр. Ол содырлардың Ирактағы астанасы саналады. Бүгінде шаһарда Ирак пен Левант ланкестік тобының 10 мыңға тарта экстремисі болуы мүмкін. Жалпы көлем бойынша елдегі екінші қала саналатын Мосулда жарты миллионнан астам адам тұрады.